Француз полициясы соңғы екі аптаның ішінде 2000-дай үйде тінту жүргізді. Естеріңізге сала кетейік, 13-ші қарашада Парижде болған лаңкестік әрекеттерден кейін бүкіл Франция аумағында төтенше жағдай енгізілген. Жақында парламент оны тағы 3 айға ұзартты. Төтенше жағдай кезінде полицияға күдіктілерді қамауға алу үшін қосымша өкілеттілік берілген. Рейдтер барысында 320-дана қару табылды, олардың 30-ы әскери түрге жатады. Тінту нәтижесі бойынша 250-ден астам сот ісі ашылып, 210 адам қамауға алынды.